1986 жылдың 16-17 желтоқсаны халық жадынан өшпеді. Сол жылы халқымыздың өрімдей жас ұл-қыздары әділдік іздеп алаңға шықты. Жастарды алаңға жетелеп апарған кеудедегі асқақ рух, өр мінез. Биыл тәуелсіздігімізге 32, ал желтоқсан қозғалысына 37 жыл. 1986 жылғы 16 желтоқсанда Алматыда Қазақстанды 24 жылдан астам уақыт басқарған Дінмұхаммед Қонаев қызметінен түсіріліп, орнына Қазақстанда бұрын соңды болмаған Геннадий Кубин тағайындалды. Ол кезде одаққа қарасты республика басшылары жергілікті компартияның бірінші хатшысы аталатын. Қазақстан компартиясы бірінші хатшысы ауыстырылғанына наразы болған бірнеше мың адам, дені студент және жұмысшы қазақ жастары 17 желтоқсанда Алматының орталық алаңында жиналды. Мұндай акция Қазақстанның өзге де қалаларында жалғасады. Совет билігі наразылықты күшпен басу туралы шешім қабылдап, 18 желтоқсанда бейбіт шеруге шыққандарды ұрып соғып таратып, жаппай қамап, жауапқа тартады. 100-ден астам адам сотталады. Әділдік талап еткен бейбіт шерулері аяусыз басып жанышталады. Желтоқсаншылардың өздері ғана емес, туған туыстары да көп қиындық көрді. Қатысушылардың көбі алаңда не болғанын, не көргендерін қазіргі уақытқа дейін ашып айтуға жүрексінеді. Бұл күнде желтоқсаншыларды тәрбиелік бағытта жас ұрпаққа көрсетіп, мектеп, колледж, университеттерге шақырып, ерліктерімен таныстыру жұмыстары республика бойынша жанданды. Көзі тірі аға әпкелеріміз бүгінгінің батырлары. Желтоқсаншылар бұл оқиға емес, көтеріліс деп біледі. Сондықтан ел тарихында өзіндік орны бар. 1986 жылғы жастар қозғалысы алдағы уақытта өз бағасын алатынына сенімді. Айтуларынша сол кезде ғана өскелең ұрпақ алдында бүкпесіз шындық айтылып, тарихи әділдік орнайды.